Құрметті көрермендер, құрметті тыңдармандар, біздің арнамызға қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге белгілі жоғары санат дәрігері, академик, профессор, құрмет орденінің иегері, шипалы емдеу орталығының бас дәрігері, қазақ емшілігі көптомдығының авторы Қайрат Айдарханұлының қазақ емшілігі атты кітабынан қазақ емшілігі рецепттерін ұсынамыз. 69-шы бөлім. Қарақат. Қарақаттың ем болатын аурулары және қолданылуы. Буындардың жедел қабынуына қарақат тамыры қабығынан 15 грамм, сары ағаштан 10 грамм, сайсағыздан 15 грамм, ағаш шырмауығынан 10 грамм, шикі жаңбизыдан 3 грамм суға қайнатып ішеді. Дизентерияға қарақаттан 15 грамм, қараңдыздан 10 грамм, жербояудан 10 грамм, қызылмия 3 грамм суға қайнатып ішеді. Бой бұзылғанда қарақат тамыры қабығы 15 грамм, қызыл шұғынық 15 грамм, гүлбуын 15 грамм суға қайнатып күніне 2 рет ішеді. Халық ішінде қарақатты ыстық басуға да қолданады. Қолдану мөлшері 10-15 грамм. Егер осы видео ұнаған болса, арнамызға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар.